Конкур. Француз тілінен аударғанда ат жарысы, әр түрлі кедергілерді бағындыру спортын білдіреді. Салтаттылар кедергілерді мұқият секіріп өтуі тиіс. Егер арғымақ шарбақты аударып кетсе, оның алдынан тоқтайтын немесе кедергінің жанынан шауып өтеді. Салтатты аттан құлап қалса, жарыстан шығарылады. Бір ерекшелік бұл спорт адамның денесін қалыптастырып, мойын мен буын ауруларына сегіз көздердегі ақауды емдейтін шипаның бір түрі болып табылады. Біздің негізі киімдеріміз мына адамға спортсменнің каска деп айтылады. Аттан құлағанда басты защита ететінші. Конкурс спортына алынған. Yeah, конкурс спортына алынған каскалар. Негізі әдей. Сосын кейін ретингот дейді. Үстіге кетін. Как бұл спорт классический олимпийский вид спорт болған соң, бізде классика сияқты киінуіміз керек. Конкурға арналған алаңдар түрлі 13 кедергі тұрады. Бүрінелер аттың секіруін ұзартатын, бірінен кейін бірі орналасады. Су кедергісі толтырылған артты білдіреді. Секіру кезінде ат суға тимеуі тиіс. Ат үстінде түрлі кедергілерден секіру үшін бірінші кезекте жылқының жағдайы ескеріледі. У нас в Казахстане развивается 3. Қазақстанда 3 түрлі ат спортының дамуы байқалады. Мына өзіңіз тамашалаған конкурс спортына келушілердің саны да артып келеді. Мәселен, баланың вестибулярлық аппаратын емдеу үшін бұл спорттың пайдасы орасан. Аттың үстінде кедергіні бағындырған бала сүйектерін қатайталады. Бір қызығы, бұл спортқа 10 жасқа толған баланы баулуға болады. Бұл жеткіншектерді жылқыға жақындатудың бір әдісі. Дегенмен конкур қауіпті және экстремалды спорт түрі болғандықтан қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтаған абзал.